Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде Заң-кз хабарының кезекті саны. Біз бүгінгі хабарымызда неке бұзу талаптары туралы айтатын боламыз. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Ақтөбе қаласының нөмірі 3-ші сотының судьясы Жаңғылышбаева Гүлім Жүзбайқызы студиямызда. Жоғарыда айтып өткеніміздей, сот некені сақтау үшін барлық шараларды қабылдайтындығын біз жақсы білеміз. Осы тұста бірінші сауал, неке бұзу талаптарының қаралу ерекшеліктерінде қандай, жалпы неден бастаймыз әңгімені? Жалпы кез келген мәміле болсын, шарт болсын, ол тараптардың ерікті және толық келісімімен жасалатын, жасасатын белгілі бір мәмілесі болып табылады. Сол сияқты неке бұзуда екі тараптың, ол яғни еркек пен әйелдің бір-біріне деген толық келісімі және ерікті түрде бірігу арқылы қалыптасатын одақ. Осы одақ арқылы бұл басқа, мысалы, келісім болғанымен басқа шарттардан не мәмілелерде ерекшелігі бұда осы тараптарда олар одақ құра отыра туыстық, жекжаттық пайда болады, балалы болу, ортақ балалы болу, сондай дами отырады, қалыптаса отырады, сондай белгілі бір келісіммен қалыптасса да неке бұзу арқылы тараптарда басқа да көп деген мүліктік және мүліктік емес даулар пайда болады. Соған байланысты оның ерекшеліктері де бар. Осы неке бұзу туралы даулар сотта ең жиі және күрделі даулардың бірі болып табылады. Не себептен? Себебі бұл жерде ол тек қана екеуі ажыраса қоймай, балалардың да мүдделері қозғалады. Сот сол мүддесін қорғау үшін барлық талаптарды ескереді. Бұрынғы кезде осыға дейін неке бұзу туралы талаптар қаралған жағдайда, мысалы, неке бұзу туралы шешімде алимент туралы өндірілмейтін, қаралмайтын. Ал қазіргі таңда осы неке және отбасы туралы кодексіне сәйкес екі тарап ажырасуға бел буған жағдайда ешқандай татуласу шаралары нәтиже бермеген жағдайда балалардың мүдделері ескеріледі. Егер де ешқандай осыған дейін сот шешім шығарарда ешқандай алимент жөнінде келісім, бала тәрбиесі туралы келісім, не сот бұйрығы осы сотқа дейін неке бұзылғанға дейін шығарылмаған жағдайда алимент өндіріледі. Кей жағдайда, мысалы, күйеуі әйеліне ажырасуға жазған жағдайда өзінен алимент өндіріледі, егер де бала осы әйелімен қалған жағдайда. Сонда көп деген түсінбеушіліктер пайда болады. Күйеуінде не себептен талап қоюды мен жаздым, алайда менен алимент өндірілді деген сияқты. Осыған байланысты барлық мүліктік және мүліктік емес даулар ескеріледі. Сондай ақ тараптарға, егер де кейбірі жағдайда, мысалы, сотта ажырасу қарастырылып жатқан кезде мүліктік даулар жоқ, ортақ мүлкіміз жоқ, оған қатысты дау жоқ деп айту мүмкін, келістік деп. Бірақ содан кейін неке бұзылғаннан кейін біз оларға түсіндіреміз, неке бұзу туралы шешім шыққаннан кейін олардың 3 жыл ішінде талап қою мерзімдері сақталады. Сол 3 жыл ішінде ортақ мүлікке қатысты ажырас болғаннан кейін талаптарын қоя алады. Сол туралы да ескертіп айтып өтеміз. 3 жыл уақыт өтіп кеткен жағдайда не болады? Қайтадан бір-біріне талап арыз шағым бере алады ма? Ортақ мүлікке қатысты оның себебін түсіндіру керек. Мысалы, ол 3 жылды қалпына келтіру туралы арыз жазалады. Ол қалпына келтіру үшін себебі негізді болу керек сотта. Ол әдейі созбалады ма, не үшін созбалады? Сол мүмкін себебін түсіндіру керек, нақты себебін түсіндіру керек. Мүмкін денсаулығына байланысты болды ма, басқа елге кетіп қалды ма, нақты дәлелмен ғана сол жағдайда ғана ол қалпына келтірілуі мүмкін. Отбасын құрар тұста екі жақ бірге мәмілеге келіп, ахаж бөліміне келіп өздерін ұсынсын білдіріп, сол жерде олар заңды түрде некелері қиылады. Ал некелерін бұзған жағдайда екеуінің келуі міндетті ме? Қай кезде неке бұзылмайды? Осын түсіндіріп өтіңізші? Қазір тіркеуші органда неке қиылады екеуінің келісімі арқылы, мысалы, адамның келісімімен неке қиылмайды. Екі адам міндетті түрде келісім болады. Екеуі тіркеуші органға барады, неке қию туралы арыз жазады, содан кейін бір айдан кейін неке қию туралы куәлікті алады. Ал сол сияқты ажырасуда да егер де ортақ балалары болмаса, және мүліктік даулары болмаса, және екі тараптың екеуінің де келісімі болған жағдайда ажырасуға, онда олар екеуі де тіркеуші органға барады, бір ай бұрын барады да, неке бұзу туралы арыз жазады да, бір айдан кейін неке бұзу туралы куәлікті алады. Автоматты түрде ажырасады олар?
брейк дит, брейда гина жасад. Ал егер де сот арқылы, қай езде? Сот арқылы, егер де ортақ балалар болса, міндетті түрде сот арқылы, және де мүліктік даулары болған жағдайда сот арқылы. Бірақ осы екеуі болмағанына қарамастан біреуінің келісімі болмаса, және де ол келсет, ажырасам деп келісет, бірақ өзінің келісімінің бар жоқтығына қарамастан бірге баруға бас тартса, жалтарады өзінің әрекет немесе әрекетсіздігімен өзінің осы неке бұзудан жалтарады. Бірақ келісемі деп айтады. Сондай жағдайда сот арқылы ажырастырады. Ол кезде ол талап қойушы, мысалы, әйелі дек, неке бұзу туралы жазған жағдайда, ортақ бағалар жоқ, және мүліктік даулар жоқ болған жағдайда, тіркеуші органға бірінші рет арыз жазуға барады, сол туралы жазбаша түрде мәлімет алады, содан кейін бір айдан кейін тағы барады, келмегендігі туралы тағы да мәлімет алады, анықтама болсын, дәлелдеме ретінде бір құжат ұсыну керек тіркеуші орган, содан кейін бір тіркейтін, фиксированный болу керек оның. Мысалы, мен сенімен неке бұзуға ниетім бар деген сияқты тіркелген ол электронды почтасы, немесе почталық мекен жайына, немесе қазіргі ұялы телефон арқылы, WhatsApp, Telegram бот болсын, кез келген жаңағы соны сол құжатты сотқа ұсынала алатындай жолданғандығы туралы мәлімет керек сот үшін. Сол үш құжат болғаннан кейін ғана сот арқылы ажырастырады. Бір тараптың келісімі болмауына қарамастан, бірақ сол кезде де 6 ай шегінде қаралады. Мысалы, неке бұзу туралы талап қойып, мысалы, ортақ кәмелетке толмаған балалары бар делік, немесе жоқ делік сотқа талап қойу арызын жазған жағдайда, сот осы тараптарды татуластыру үшін барлық шараларды қабылдайды. Ол осы түскеннен кейін, талап қойу арызы түскеннен кейін, татуластырушы судьяға түседі қазіргі таңда. Барлық талап қою істері осы татуластырушы судьяға түседі. Ал неке бұзу туралы талаптар ол осы талаптық іс жүргізуге жатқандықтан татуластырушы судьяның өндірісіне түседі. Ода 10 жұмыс күні бар. Ол 10 жұмыс күні ішінде 4 рет, 5 рет күнара болсын осы тараптарды шақыра алады. Осы ол көбінесе уақыт қой шешетін тараптардың татуласуына. Осы 10 жұмыс күні ішінде олар татуласпаған жағдайда ол жалпы тәртіппен қарайтын судьяның өндірісіне түседі. Содан кейін жалпы тәртіппен қарайтын судья 20 жұмыс дайындық күні бар. Дайындық күн 20 жұмыс күнінде дайындық тәртібін жүргізеді. Барлық факторларды ескереді, мәселелерді анықтайды. Не себеп итермеледі бұл некенің отбасының бұзылуына, не себеп болғандығын анықтайды. Егер де қажет болса психологқа, медиаторға жібереді. Отбасы сақтау орталығына қай кезде жіберіледі? Барлық жұп жіберіле ме ондай жағдайда? Көбінесе барлық жұп жіберіледі, көбінесе. Ал бас тартқан жағдайда егер жұптар бармаймыз деп? Олардың өзінің еркі, бірақ біз балалар болған жағдайда, біз балаларыңыздың болашағы үшін отбасыларын сақтап қалғыңыз келсе, деп сөйтіп хат жолдаймыз бару жөнінде. Сіздердің барғандарыңыз отбасын сақтау үшін балаларыңызды болашағы үшін тиімді екендігін айтап өтеміз. Содан кейін, мысалы, 20 жұмыс күнінен кейін татуластыру шараларын барлығы орын алмаған жағдайда бір ай, екі ай уақыт беріледі тараптарға татуласу үшін. Егер де татуласпаған жағдайда бір тарап татуласқысы келеді, бір тарап бірақ татуласқысы келмейді, нақты таванды түрде соттан сұрап тұрған жағдайда, онда сот ол некені бұзуы мүмкін, бұзуға алып келеді, себебі ол әр тараптың еркі болғандықтан, ол міндетті түрде ажырастыру емес, барлық талап факторларды ескере отырып ажыратады. Егер де қандай жағдайда ажыратпайды, егер де еркек, ер адам әйеліне ажырастыру, неке бұзу туралы ары жазған жағдайда, ал әйелі жүкті болса, не ортақ бір жасқа шейін баласы болған жағдайда, сот некені бұзудан бас тарта алады. Уақытша, иә? Бас тартады, жаңадан бала бір жасқа толып кеткеннен кейін, еркек қоймаса, онда жаңадан талап қою жазу арқылы неке бұзылуы мүмкін. Ал бұл тек қана бала өлі туған немесе шетінеп кеткен жағдайларда қолданылмайды. Не себепті неке бұзу кейде соттан тыс, кейде сотта қаралады? Осын түсіндіріңізші. Соттан тыс жаңағы ортақ балалары жоқ, және де
мүліктік даулар жоқ болған жағдайда, ал сотта ортақ балалары бар міндетті түрде, мүліктік дау бар, және де өзінің қарсылықтарына қарамай келмей жүрген, және де өзінің қарсылы екендігін дәлелдесе, сотта қаралады. Жаңа тіркеуші мекемеден екі анықтама, және дәлелдейтін құжат, өзін неке бұзуға ниеті барлығы туралы дәлелдейтін құжат табыс ету керек. Егер де осы үш құжат сотқа табыс етілмеген жағдайда, соттан тыс реттеу тәртібі сотқа ұсынылмаған деп, сот талап қоюды қайтарып жібереді. Алтай уақытың ішінде негізіне жұптар ажырасып болады, е? Талап арыз берген. Енді мынаны түсіндіріңізші, қай уақытта жалпы процесті тездетуге болады? Мысалы, бір тарап айтуы мүмкін, мен басқа өңірге, басқа елге көшкелі жатырмын, мен ұзарта алмаймын, басқа елдің азаматтығын алуым керек, немесе бір денсаулық жағдайына байланысты басқа да факторлар әсер етуі мүмкін ғой. Қандай жағдайда бұл процесс тез іске асады? Негізінен көп тараптар, мысалы, сотқа талап қою, арызын жазуға келген кезде бізді автоматты түрде ажырат жеріндер деген оймен келеді. Бірақ ондай жоқ, себебі ортақ бала бар. Ортақ бала болмаған жағдайда да ол адамның ішкі сезімі, ол қазір ажырасам болды, мені құжат жүзінде ажырастырып жіберді деген ондай болмайды. Сол себептен әр кезде де уақыт беріледі. Мүмкін ол кету мүмкін болса, бір ай берілуі мүмкін, екі ай берілуі мүмкін, бірақ міндетті түрде мерзім беріледі. Ал мысалы, мен бір аптаның ішінде, 10 күн ішінде ажырасып кету деген ондай жоқ. Ондай болмайды. Болмайды. Көп жағдайда арыз беруге келетін нәзік жандылар, әйел адамдар, эмоциямен, психологиялық бір күйзелісте тұрып, қиындықта тұрып, ажырасуға арыз береді. Процесс жүріп кетеді, кейін өкініп қалуы мүмкін, бас тартуы мүмкін. Осындай жағдайда талап арыз беріп, кейін қайтып алған жағдайлар көп пе? Көп, жиі кездеседі. Қазіргі таңда осы талаптарды татуластыру ол негізгі мақсат. Соттың негізгі мақсаты ажырастыру емес, осы отбасын сақтап қалу. Қазіргі 2022 жылғы 4 айдағы статистикалық мәліметтерге сүйеніп кетсек, 842 іс аяқталған екен азаматтығыз. Соның 344-ті осы отбасылық даулардан туындайды. Соның 146-сы татуласқан, демек ол 48% татуласқан. Барлық шараларды қабылдайды сот татуластыру үшін. Татуласқан ол екі тарапқа да тиімді, қай жағдайда да тиімді. Баланың мүддесі ескеріледі. Мүмкін олар бір-біріне ашумен жазуы мүмкін, ұсақ кикілжіңдерге бола жазуы мүмкін. Егер бір тарап қарсы болса, ажырасуға қарсы болса, онда біз өзін дұрыстау үшін нелер айтамыз. Сен өзің татуласқың келсе, келіншегімен шаралар қабылда сол үшін. Ол бізден талап қою арызын бойынша біз келісімге келдік деп айту үшін барлық шараларды қабылдау ол сіздің өз қолыңызда екен түсіндіреміз. Отбасын сақтау осы екі тарап ерікті түрде қосылғандықтан осы тарап осы некені сақтап қалуда олардың өздерін қолында екендігін түсіндіріп өтеміз. Барлық шараларды қабылдаймыз. Кейс үкіметі тұсында көбіне арыз беруге, некені бұзуға нәзік жандылар, әйел адамдар келетін. Бірақ қазір қоғам өзгерді, қазір ер азаматтарының ішінде де өздері талап арыздарын алып ажыраса келетіндіктерін білдіріп жатады. Бұл неге байланысты деп ойлайсыз? Ер адамдарының ішінде де көп қазір. Ол ажырасуға қатысты. Жалпы ажырасуға қандай фактор әсер етеді? Енді бұрын айтушы едік қой, мінезіміз жараспады деген бір ғана сөз айтылатын. Қазір материалдық жағдай ма, басқа үшінші біреудің пайда болуы ма, көбінде талап арыздарының түбінде не жатады? Негізі неке және отбасы туралы заң кодекске сәйкес ажырасу үшін мынау себеп, мынау себеп деп ешқандай себептерді көрсетілмеген. Бірақ бұған себеп салдар әртүрлі, әр кезде әртүрлі. Бірақ ең жиі кездесетін осы мінездерінің жараспауы, отбасында адалдық танытпауы біреуінің. Қазіргі таңда көп жиі кездесетін осы маскүнемдікке салынуы бір тараптың. Сол көп жиі кездеседі. Ер адамдардың көп жазуы, талап қою арызын ол кездеседі. Ол мысалы айтуым, мінездеріміз жараспайды деп айтады. Кейбірінде балаларға дұрыс қарамайды. Кейбір жағдайларда осы
отбасында бала тәрбиесіне қатысты да нелер даулар, мәселелер туындап, осы жолдасының ер адамның талап қою ажы туралы талап қоюды жазатын себептер кездеседі. Бала әкесінде қалған жағдайда алимент анасынан алына ма, осын түсіндіріп айтыңызшы? Иә, бала кіммен қалды, соғыны балалардың мүддесін қорғау мақсатында соған анасына не әкесіне алимент міндетті түрде өндіріледі. Көп жағдайда енді анасымен қалады, бірақ сирек кездеседі, әкесімен қалатын кездер, ол анасының келісімі бойынша қалуы мүмкін. Ал егер де дау туындап жатқанда, баланың тұрғылықты жеріне қатысты дау туындап жатса, ол кезде кәмелетке толмаған істері жөніндегі сот қарайды. Ол білім және ғылым министрлігі, білім және ғылым бөлімінде, білім бөліміне қарасты. Сол бөлім арқылы анықтамалар, тұрғын жағдайларын тексерет, үй жағдайларын тексерет. Сол анықтамаларды жинап барып, сол кәмелетке толмаған істері сотына, мамандандырылған кәмелетке толмаған істері жөніндегі сотқа талап қойып, сол сотта қаралады. Балабақшадағы бала әрине көп жағдайда анасымен қалады. Бірақ бала жасөспірім шақтан өткен тұста үлкейген кезде әрине оның өз еркі болуы керек. Әкесімен бе, анасымен бе, жалпы сот осы істе қалай қарайды? Баланың ойы қаншалықты ескеріледі? Неке бұзуда нақты тұрғылықты жері анықталмайды. Қазіргі таңда кіммен тұрып жатыр бала, соған байланысты баланы сол жерде анықтап береді. Ал егер де дау туындаған жағдайда... Алиментке қатысты дау туындауы мүмкін ғой мұндай жағдайда? Алиментке қатысты тұрғылықты жерін анықтағаннан кейін тағы да алиментке арыз жазылады, содан кейін алимент жөнінде дау қарастырылады бөлек. Ал неке бұзу арқылы тек қана қазіргі таңда ол тұрғылықты жеріне байланысты дау туындап жатса, соған дейінгі баланың кіммен тұратыны туралы анықталады. Алғашында соттан кейін әкемен тұруы мүмкін, кейін әкесі тағы да үйленген жағдайда ол анасына барам деуі мүмкін. Яғни алимент өзгеріп отырады бұл жағдайда, иә? Иә, ол тұрғылықты жеріне байланысты болады. Алимент тұрғылықты жеріне байланысты, алимент туралы да дау бөлек қаралады, не тұрғылықты жерін анықтаумен бірге алимент қаралуы мүмкін. Енді неке бұзу туралы дауларды қай сот қарайды және соттылығы қандай? Осыған тоқталыңызшы. Негізі неке бұзу туралы даулар ол жалпы тәртіп бойынша Азаматтық процестік кодексінің 29-шы бабына сәйкес жауапкердің тұрғылықты мекенжайы бойынша қаралады. Алайда Азаматтық процестік кодексінің 30-шы бабына сәйкес, егер де талап қоюшымен бірге кәмелетке толмаған балалар тұрған жағдайда, ол өзінің тұрғылықты мекенжайы бойынша жазалады. Мысалы, Ақтөбе қаласының Қарғалы ауданында тұрған жағдайда, талап қоюшының өзінде кәмелетке толмаған балалары болған жағдайда, ол өзінің тұрғылықты жері бойынша осы Ақтөбе қаласының нөмір 3-ші сотына талап қою арызын жазалады. Ал егер де жауапкер мысалы Нұр-Сұлтан қаласында тұрса, ол осы Нұр-Сұлтан қаласына немесе Ақтөбе қаласы нөмір 3-ші сотына өз таңдауы бойынша жазалады. Себебі кәмелетке толмаған балалар өзімен тұрғандықтан. Татуластыру үшін қазіргі таңда қандай шаралар жасалып жатыр және статистикаға тоқталсаңыз? Татуластыру үшін барлық қолдан келетін шараларды қабылдап жатыр десек болады. Себебі басты принцип отбасын сақтап қалу. Отбасын сақтап қалу, кәмелетке толмаған балалардың мүдделерін қорғау, осы кәмелетке толмаған балалардың толық отбасында өмір сүруін қамтамасыз ету болып табылады. Неке бұзу туралы даулар ол талап қою дауы болғандықтан осы татуластырушы судьяға түседі. 10 жұмыс күні ішінде татуластырушы судья қарайды. Одан кейін ол осы 10 жұмыс күні ішінде күнара болсын, күн сайын болсын 2-3 рет, 4-5 рет шақыра алады тараптарды татуластыру үшін. Егер де осы кезде барлығын уақыт шешкендіктен, егер де бұл кезде татуласпаған жағдайда, онда жалпы тәртіппен басқа судьяға автоматты түрде іс бөлінеді. Ол судьяда 20 жұмыс күні ішінде дайындық тәртібін жүргізеді. Барлық факторларды не итермелегендігін, осы талап қою арызын жазуға не итермелегендігін барлығын анықтайды. Содан кейін барып, 6 ай мерзім ішінде осы талап қою арызын қабылдайды. Егер де екі тарап келісіп тұрса, ажырасуға онда бір ай, екі айдың ішінде ажыратуы мүмкін. Егер бір тарап келіспесе жауапкер, онда жауапкерге осы татуластыру үшін барлық шараларды қабылдауға көмек береді, уақыт береді. Осы уақыттың ішінде
көбінесе тараптар татуласып жатады. Mm-hmm. Себебі оның әр адамның өзінің ішкі сезімі ғой ол. Ішкі сезімі, ішкі жеке сезімі. Осыған байланысты ол уақыт өте келе райынан қайтуы мүмкін. Өзіңіздің тәжірибеңізде жалпы қанша пайыз райынан қайтып жатады? Алтай бұл аз уақыт емес. Алтайда жарының қадірін түсінуі мүмкін, отбасының негізгі құндылығы екенін түсінуі мүмкін. Арыз шағымдарын қайтып алатындар болады осы уақытта. Иә, 50% десем болады. Екі арыз түссе, соның біреуі қайтып алып жатады. Қайтарып алып жатады. Бірақ та кейбіреулер айтып жатады, мен 10 жыл тұрдым, ол өзгермеді, осыдан кейін өзгереді деп ойлайсыз ба, деп айтып жатады. Сонда да біз айтамыз, бір мүмкіндік беріп көріңіз, өзіңіз таңдап қосылған жарыңыз деген сияқты айтамыз. Содан кейін осы мерзім ішінде татуласып жататын бізді де қуантады олардың отбасын сақтап қалғандықтары. Бірақ сол 50% кейін бірнеше жылдан кейін қайта арыз жазып жатуы әбден мүмкін. Мүмкін. Және соңғы сауал, тараптардың неке бұзу туралы арыз жазуына жиі қандай себептер кездеседі? Жаңа сіз тоқталып өттіңіз ғой. Дегенмен біз алдын алу үшін қазір енді отбасын құрып жатырған жанұялар бар, бізді қазір көгілдір экран арқылы көріп отырған. Не айтар едіңіз? Мен айтар едім, тек қана бір адамына болмайды, отбасын сақтап қалу ол екі тараптың ерікті келісімі болғандықтан, екеулеріңізде арқашан бір-біріңізге түсіністік танытыңыз, мүмкіндік беріңіз, себебін анықтауға тырысыңыз, ол келісім жүргізіңіз, бір-біріңізбен жылы сөйлесуге тырысыңыз. Себебі бір тараптар қатты ашуланып келіп жатады. Сіз өйтіп жолдасыңызға ашулансаңыз, сондай одан ашу естейсіз ғой. Сол себептен бері өзіңіз жылы сөйлесіңіз, содан кейін жолдасыңыз да сізбен жылы сөйлесе бастайды. Сіз де бірінші жолдасыңыздың өйтіп теріс қылық жасағанына қарамастан, сіз бірінші 10 қадам бастаңыз, одан 10 қадам күтіңіз, мүмкіндік беріңіз. Балаларыңыздың болашағын ойлаңыз деп айтамыз әрқашанда. Сол себептен қазір де осы көгілдір экран арқылы көріп отқан адамдарға да отбастарыңызды сақтап қалу үшін барлық амалдарды қабылдаңыз. Ол тек қана сіздің жолдасыңызға байланысты емес, екі тарапқа да байланысты. Егер де жылы сөз айтып, жақсы сөз айтып, жақсы әрекеттер істесеңіз, жолдасыңыздан да сондай жақсы әрекеттер күтіңіз деп айтар едім. Екі тарап кез келген уақытта оңай жолмен ажырасып кете алады, бірақ баланың болашағы деген бар, иә? Және соңғы сауал айтып өтіңізші, қазір бұл неке бұзу процестері офлайн режимде ме, әлде онлайн режимде өте ме? Қазіргі таңда онлайн өтіп жатыр, себебі онлайн режим толыққанды дамыған. Тараптар, мысалы, тиімді, себебі тараптар кейбіреулері жұмыста отырады, немесе кішкентай балалары олар шыға алмай жатады, сол кезде біз онлайн қосамыз, әр кезде онлайн қосамыз, бірақ басқа да дәлелдемелерді неке бұзудан бөлек басқа талаптар қаралған жағдайда, мысалы, дәлелдемелер ұсыну керек болады, бір-бірімен жарыс сөз жүргізу керек болған жағдайда тараптарды шақыруымыз мүмкін, бірақ онлайн қаралған сотқа да тиімді. Олай болса, әңгімеңізге рахмет. Құрметті көрермен, осымен Заң.кз хабарының кезекті саны аяқталды. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған Ақтөбе қаласының нөмірі 3-ші сотының судьясы Жаңғылышбаева Гүлім Дүзбайқызы болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Эфирде жүздескенше сау-саламатта болыңыздар.